Баладан бастап намаз оқиды. Не масқара мынау? Шетелдегі қазақ қалымы бала күнне намазға жығылатындарды қатаң сынға алды. Венгриядағы қазақ қалымы Оңайша Мандоки қазақ қоғамының өзгергенін, жастарда жаппай дінің жетегінде кеткенін ашып айтты. 43 жыл бойы шетелде ұстаздық еткен ол, халықтың қазақшылдықтан айырылып бара жатқанын атап өтті. Сұрау бар YouTube арнасына сұхбат берген ол, жастарды дінге қатты берілмеуге шақырады. Бұрын біздің еліміз қандай еді? Біздің бала кезімізде бәріміз мұсылманбыз, бірақ қазақшылық өзімізге тән емес пе? Дүниеде қазақтың әдет-ғұрпына жететін нәрсе жоқ. Бала кезімізде тәңірге сиындық, Құдай деп өстік. Ата-әжелеріміз намаз оқыды, бірақ тек үлкендер ғана. Ал қазір баладан бастап намаз оқиды. Не болып кетті мынау? Не масқара болып кетті? Мүмкін біреулерге намаз, бірақ біз қазақшылығымызды жойып бара жатырмыз. Неге біз қазақшылығымызды сақтай алмай жатырмыз? Дүниеде біздің қазақ халқы сияқты жет атаны білетін, текке қарап, тілге, салт-дәстүрге бай ел жоқ шығар деді ол. Құрмет көрермендер, сіздер бос аталған деректермен келісесіздер ме?